Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята. Біз бүгін 31-ші беттегі 5-ші тапсырманы орындаймыз. Сынып 3 топқа бөлінсін. То есть пусть класс поделится на 3 группы. Топпасылар Қоржыннан орталық мұражай, кітап мұражайы, Мұхтар Әуезов атындағы мұражай үйі деген сөздердің бірін таңдап алсын. То есть пусть командиры команд выберут, таңдап алсын, выберут из ящика Центральный музей, Книжный музей, Музей-дом имени Мухтара Әуезова. То есть нужно выбрать одно из этих слов. Топ сол мұражай туралы постер жасап, сынып алдында таныстырсын. То есть пусть группа сделает постер об этом музее и познакомит их перед классом. Сауатты мәтін құраған топ жеңімпаз атанады. То есть группа, которая без ошибок грамотно составили текст, выиграют, жеңімпаз атанады. Енді балақай сен өзіңнің сыныптастарымен топ құрып, осы мұражайлардың біреуі туралы постер жасауың қажет. Саған сәттілік тілеймін. Осымен балақай 5-ші тапсырмамыз аяқталды. Келесі сабақта көріскенше.